28 қараша тұңғиық жырдың тұнығы жұмекен ақынның дүние дидарын ашқан күн. Шайыр көзі тірі болса 85 жасқа толар еді. Жұмекен апталығы аясында арнамызға белгілі сыншы Амангелді Кеңшілікұлы табан тіреп, жыр жампозы хақында әңгіме қозғады. Ақын шығармашылығын сөз ете отырып, шерімді тарқатып, көп дүние айтуға болады. Жұмекен қазақ поэзиясындағы менің ерекше жақсы көретін сүйікті ақыным. Бұл публицист Жұмекен танушы Амангелді Кеңшілікұлының жыр жампозы хақында жазған пікірі. Асқан білімдарлық пен жауапкершілікті талап ететін әдебиеттегі сын жанрын зерттеуші әдебиет танушы Амангелді ағамыз Жұмекен апталығы аясында арнамызға келіп, біздің кейіпкер бағдарламасына сұхбат берген болатын. Қайсарлық пен өрлік, мансап пен алтынға қызық пау, болаттай мықтылық. Сұхбат барысында Жұмекен шайырды осылай деп сипаттаған публицист ақын жайында сыр шертті. Тәкен Әлімқұловтың Абай туралы жазған «Жұмбақ жан» дейтін үлкен кітабы бар. Сонда айтатын сөзі бар. Абайдың әр өлеңі туралы бір кітап болмаса да, бір мақала жазуға болады деп. Бір үлкен мақала жазуға тұратын ақын деп. Жұмекен де сондай ақын. Оның әр өлеңі туралы бір үлкен зерттеу мақалалар жазуға болады. Енді мына Жұмекен туралы, енді менің мынау ең сол студент кезімде Жұмекен шығармашылығын зерттеп кіріскен кезде таң қалдым. Шындығында да енді бір жағынан Жұмекен сондай терең ақын. Әлі есімде сол 85-86 жылдары біз мынау университеттің бірінші курсында оқуға түсіп, білім алып жатқан кезімізде Жұмекеннің «Менің топырағым» деген кітап шықты. Жұмекен ағамыз 83 жылы қайтыс болып кетті ғой. Сол «Менің топырағым» деген кітабы біздің санамызға қатты әсер етті. Жұмекен Нәжмеденов ол көз тірісінде ақ бірқатар жыр жинағы мен романдарын жарыққа шығарған қазақ әдебиетінің көрнекті тұлғасы. Жұмекен танушы Амангелді Кеңшілікұлы ақын шығармашылығына жетіңілген сайын жаңа қырлары мен сипаттарын, көркемдік көкжиегі кеңіп сала беретін айтады. Оның өлеңінің мазмұнынан сайын дала көрінісі, табиғат құбылыстары, қоғамдық ахуалдар, адам мен оның еңбегін жан жақты көруге болады. Шындығында да Жұмекен бұл ұлттық рухтың ақыны. Жұмекен мынау «Менің Қазақстаным» деген сөзді, «Менің топырағым» деген сөзді сол кезде қорықпай батыл айтқан ақындардың бірі. Содан бір керемет әсер етті, содан бір Жұмекенді зерттеуге деген сол кезде құлшыныстар басталған болатын. Бірақ өкінішке қарай сол 89 жылдары дүние алаш күресі болып кетті, 90 жылдары сол Жұмекен зерттелмей қалды. Жұмекен әлі де өзін толық зерттеліп біткен жоқ деп айтуға болады, өйткені оның әлі поэмалары зерттелмей жатыр. Сосын Жұмекен тек қана ол ақын ғана емес, сонымен қарамай керемет күйші. Оның күйшілік өнері де зерттелмей жатыр. Ол тек қана күйші емес, сонымен қатар керемет прозаик мысалы үшін. Жұмекен ақынның ұлттық әдебиетте өмір тақырыбы, өнерпаз жолы ерекше мәнді. Өмірінің сыры мен сымбатына терең бойласақ, күй мен күйшілік табиғаты оның өзіндік ерекшеліктері жіті танылады. Демек, өмір мен өнерпаз тақырыбы бүгінде мәнді. Жұмекен шайыр поэзия арқылы түр, түс, бояулар қолдану арқылы өмірдегі әділет, арамдық, аңқаулық, қулық, зұлымдық, ерлік, ездік сияқты қасиеттерді ашық айтқан. Осы орайда халықаралық алаш және Мұқағали Мақатаев атындағы сыйлықтың лауреаты публицист Амангелді Кеңшілікұлы Жұмекен ақынның «Қоңыр» атты туындысын оқып көрерменге ұсынды. «Қоңыр шешем, қоңыр кеште жаңылып, көзін сулап қалып еді қамығып, қоңыр жолға түсіп еді мен естіп, қоңыр қайы маза берер еместік. Қоңыр айып жатыр алда жолялы, кеудем кейде қоңыр жырға толады, қазақ қоңыр әнмен бесік тербетіп, өргізіп тау қоңыр қоңыр баланы. Қоңыр қоңыр күй тыңдап жасымда, шешем қалды қоңыр төбе басында, қоян жонға қоңыр ұмыт түскенде қоңыр айып отырамын үстелге». Тұтастай алғанда Жұмекен жырлары қазақ әдебиетінің алтын қорына тың жаңалықтар әкеліп қосқаны сөзсіз. Ақын жырлары бізге сонысымен қымбат, сонысымен құнды. Руслан Құмар, Атырау телеарнасы.